Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecmain amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kurmiyette cemaat, kurmiyette yirtis arnasının teyler görürmenleri, yeng birinci alemden Rabbisi bolgan Allah Tağlağa sansız maqtav aytamız, süyükti bolgan paygambarımızga salavat aytamız. Bugünkü kasiyetti juma günü tilep jatkan tileklerimizi, dualarımızı Allah Tağla kabul etsin. Bәрімізге жақсылық берсін. Енді бүгінгі біздің кездесуіміз, Құдай қаласа, Алла бұйырса, бұл Құран Кәрім туралы болмақ. Өздеріңізге белгілі, осы бізде Қазақстан елінде алғашқы рет, қараша айының алғашқы күндері, бірі екісі күні бізде үлкен бір жарыс болды, үлкен бір уақиға болды. Ол уақиға әрине ең алғашқы халықаралық Құран жаттаудан жарыс болды. Соған 30 мемлекеттен ислам әлемінен, яғни және басқа елдерден исламға байланысты, исламға байланысты болмаған мемлекеттерден не қарилар, хафиздар келді. Яғни Құранды жаттаған, Құранды жатқа білген, Құранды былай айтқанда толығымен, тәжвидімен, заңдарымен, ережесімен жаттап, былай айтқанда өздерінің жандарына, жүректеріне кіргізген біздің үміткерлер осы жарысқа неғылды 30 мемлекеттен келді. Содан мысалы дек Америка елінен келді, Құрама Штаттарынан, енді мына біздің жақын елдерден, алыс жерлерден келді. Айтатын болсақ, мысалы Ресейдің Татарстан елінен, Шешенстандан келді, Дағыстандан келді, Өзбекстан, Қырғызстан, сосын Тәжікстандан келді. Енді алыс жерлер айтатын болсақ, Индонезиядан келді, Малайзиядан, Саудиядан, Мысырдан, Алжирдан келді, және не Мароккадан келді. Яғни осындай елдерден және біздің елімізде де, былай айтқанда ақтық сынға екі үміткер қатысып, олар да былай айтқанда не қылды, осы жарысқа не қылды, қатысты. Сонда біз бір түсінер нәрсеміз, бұл Құранды жаттау, сіздер білесіздер, қасиетті болған кітапты адам баласы жаттайды. Бізде осы Кеңес одағына шейін біздің де Қазақ даласында осы Ертіс Баян өңірінде жүздеген мыңдаған қарилар болған, хафиздер болған. Олар Құранды жатқа білетін болған. Е, Құранды әрине адам баласы жас кезінде жаттайтын болса, жас кезінде оны былай айтқанда жүрегіне кіргізетін болса, ол өмір бойына қылмайды, есінен шығармайды. Соған мысалы Сұлтан Махмұт Торайғыров атамыздың былай айтқанда Құранды медреседе жаттағаны біз туралы не қылады? Мәліметтер беріледі. Одан басқа өзімізден шыққан әулелер, ғалымдар, Қабдулахит қазірет болсын, мысалы Ташкент Бұқарада білім алып Құранды жаттап, осы Ертіс Баян өңіріне келіп, соны таратқан Исабек Ишандар болсын, олардың бәрі не қылды? Олардың негізі осы Құранға не қылды? Сүйенді, Құран олардың негізі болды. Сол Құрандан ары қарай олар не қылды? Дінді, дәстүрді, ғұрыпты, әдетті халыққа жеткізе бастады. Демек, Құранға ең бірінші махаббат қою, Құранды жаттау, Құранды үйрену бұл Алланың бізге берген ең үлкен сыйы болып табылады. Неге? Өйткені адам баласы Құранды тыңдайтын болса, мысалы жай тыңдаудың өзі біздің жүрегімізге не қылады? Күш қуат береді, көзімізді нұрландырады. Неге? Өйткені мына көлікте бара жатқан кезде, үйіңізде отырған кезде Құранды қосып қойыңыз. Қалай әдемі оқылады, қалай жүрегіңізге бір тұрақтылықты алып келеді. Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: «Әлә бидикриллахи татмаиннул құлуб» дейді. Зікірмен сендердің жүректерің тұрақты болмай ма дейді. Яғни зікір деген кезде бұл жерде әрине бұл ең бірінші Алланы еске алу. Немен еске аламыз? Енді иә, біз субханалла, алхамдулилля, аллаху акбар деген сөздерді айтамыз. Сонымен қатар біздер Құранды есту арқылы, Құранды оқу арқылы біздер не қыламыз? Жүрегімізді тұрақталамыз. Демек бұл деген нені көрсетеді? Бұл көрсететін жағы Құран адамға күш қуат береді. Яғни Құранды адам баласы тыңдаған кезде ол жаратушының сөзі. Яғни біз әрқашан әр кезде айтамыз, Алла Тағала аспанды, жерді, адамды, барлық нәрсені Құдай жаратты. Құран жаратылмаған. Неге? Өйткені оның былай айтқанда, егер біз жаратылды дейтін болсақ, ол Құдай сақтасын адам баласы дінден шығып кетуі мүмкін. Неге? Өйткені оның басталуы жоқ. Алла Тағаланың сөзінде басталуы жоқ. Сондықтан да Құран жаратылмаған, Алланың сөзі адамдарға түсірілген не? Алланың әмірі, бұйрығы,
және не үгіт насихаттары. Сондықтан да біз ең бірінші осы Құранға махаббат қойып, Құранды үйренуіміз керек. Енді пайғамбарымыздың айтқан сөздері өте көп. Хайрукум ман тааллямал Құрана ва алламаху деп сендердің ең жақсыларың кім Құранды үйренген және басқаларға үйреткен деді. Неге үйткені Құранды үйренген адам баласы Kur'an'da okuyan adam balası hiç kaçan hiç vakta bir uge zamandık istemiydi. Ol Kur'an'a misala dek Ayşe anamızdan bir sahabalı sorakan. Osa Muhammed'in minezi kanday boldu dip soradı ya. Peygamber Muhammed'in minezi kanday et degen kezde Ayşe anamız ne dedi? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem minezi Kur'an yedi dip aytti. Yani ne üçün Kur'an dip aytti? Ütkeni Allah Ta'ala'nın emirin Peygamberimiz ne kıldı? Orındadı. İste degen nersesini istedi, isteme degen nersesini istegen jok. Jäne osı Kur'an'dı oku arkılı adam Muhammed Peygamberimiz ne kıldı? Minezin özgertti, janın tazarttı, ne tänin reddedi. Jäne özinin bil aytkanda ömirin osı Kur'an arkılı ne kıldı? Küş kuvat alıp otırdı. Sondan da biz Kur'an'dı okuytın bolsak, jäy waqtta okuyan kezde her bir erpke bizler 10-10 savaptan alamız. Al, kasiyetli Ramazan ayında ol 10 savabımız ne kıladı? 700 savapka şeydi. Odan da artık savaptarga ne kıladı? Köterledi. Neki etkeni ol Ramazan ayında tüsürülgen jäne Allah Ta'ala'nın süyükti bolgan ayı Ramazan bolgandıktan. Demek, hürmetli jamaat, bizler Kur'an'ga mahabbat koyup, Kur'an'dı okuğa üyrenumiz kerek. Jalqau bolmauımız kerek. Ol adamdın içindegi otırgan şaytan adamdı azgırtadı. Endi kibiröder aytadı. Ол Құранды біз қазақша үйренейік, қазақша оқиық, намазымызды қазақша оқиық деген сөздерді айтады. Бұл жерде айтарымыз біздің ислам дініміздің міне басқалар діндер ұқсамайтығын неде? Яғни Құран Кәрім 14 ғасыр болды Мұхаммед пайғамбарымызға түсірілгенде бастап осы уақытқа шейін не қылған жоқ, өзгертілген жоқ. Бір әрекеті, бір нүктесі, не мағынасы деген сияқты. Неге қалай түсірілді? Қай қырағатпен оқу тәсілі түсірілді? Солай ол Құдай қаласа Kıyamet gününe şin jalgasadı. Kenges odağında bula aytqanda endi bastalgan kezlerde Kur'an Kerimdi örtedi, jaqtı, qurttı, adamdardın kolundan ne qıldı, joyıldı. Bırak adamdardın jüreginen Kur'an oku, Kur'an'dı, Kur'an'a degen mahabbat joyılgan jok. Kerisinşe o ne qıldı? Одан несе нығайды, одан несе бектілді. Сондықтан да қазір уақытта бізге барлық мүмкіншіліктеріміз бар. Кейбіреудер шығып алып, бұл арабтардың кітабы, бұл арабтарға түсірілген деген сөздерді айтып, бізді адастырғысы келеді, бізді шатастырғысы келеді, бізді мына Құрандан алыстатқысы келеді. Бұл барлығы бекер, надан болған сөздер. Сондықтан да біз Алланы жақсы көреміз бе? Ондай болса Құранды үйренейік. Міне, осы Құрандағы бұл бүгінгі біздің кездесуіміздегі болған мақсатымыз міне, халықаралық болған жарыста, бұл айтқанда барлығы теңдей не қылды Құранды оқыды. Я арабы да оқыды, арабы емес те оқыды. Мысалы дек, бәрі не қылған Құранды мықты жаттаған, яғни жүзден жүректер, бұл айтқанда не өз елінің ең мықтылары келіп не қылды осы жарысқа қатысты. Міне сонда қарайтын болсаң, сол жарыстағы болған адамға беретін әсер қандай? Яғни Құранды тікелей әрине біз онлайндан біреудер көрді, бірақ ана республикалық бас мешітке барып, тікелей сол 1-ші қараша күні, 2-ші қараша күні көрген кезде, естіген кезде сол оқу тәсілдерін, жаттау қабілеттерін қараған кезде не қыласың, нұрланасың, бір ерекшеленесің. Сондықтан да құрметті жамағат, құрметті аталар, апалар, бауыр қарындастар, Kur'an'a degen mahabbatımızdı küşeyik, küşeytik. Kur'an'a degen ıqlasımızdı tazartay. Kur'an'da üyreneyik. Ol eşkaşan keş emes, ol eşkaşan erte emes. Kur'an'da üyrenip, özimiz bos bolgan vaqtta Kur'an'da okup oturatın bolsak, nemese Kur'an'da tıngdap oturatın bolsak, onday bolsa Allah Ta'ala bizdin jüregimizdi tazartadı. Bula aytqanda imanımızdı köbeytedi. Jäne eñ mañızdısı Allah Ta'ala'nın razılığın aluğa sebepşi boladı. Jäne savabımız көбейі береді, көбейі береді. Мысалы, деп Құран қатым аударған адам баласының өмірі мәнді, сәнді болады. Сондықтан да Алла дұға тілектерді қабыл етсін, иманымызды кәміл етсін. Әрбір шаңыраққа береке тілейміз. Ел аман болсын, жұртымыз тынш болсын. Құран оқитын шаңырақтар көп болсын. Алда балдарымызға Алла Тағала иман тауфиқ берсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.